Қош келдіңіздер. Мына бір асхана қожайыны қазақ әліпбиіндегі 42 әріптің бірі ың дыбысы екенін ұмытып кетті ме? Жоқ әлде бір сызық болмаса мәтін өзгермес деді ме? Кім білсін, әйтеуір қате жіберіпті. Соның кесірінен бүгінгі сынсадағы осы дәмханаға қадалды. Енді асхана қожайыны құзырлы органның жасаған ескертуі негізінде қате мәтінді ауыстыруы тиіс. Тема лапши раскрыта. Бұл мәтін қазақ тіліне кеспенің құпия анықталды деп аударылған. Осы жердегі құпия сөзіне с тәуелдік жалғауын жалғап анықталдының орнына ашылды десе, кеспенің құпиясы ашылды болып, жарнама берушілер даудамайсыз құтылар еді. Ал халыққа төмен мөлшермен баспана беремін деп жар салған мұнайымның білімді аудармашы жалдауға қаржысы жоқ сияқты. Әйтпесе қазақ тілінен толық хабары бар адам заем сөзінің қазақшасы қарыз екенін айтпай-ақ білеріне күмәніміз жоқ. Бұл жерде сіздің жарнамаңыз екі есе тез сатады. Оны 40%-ға ұзақ көреді. Ал біздің есебімізше мағынасы жоқ жарымжан жарнаманы көруден жұрттың 40%-ы аттонын ала қашуы тиіс. Мына дүкен маңдайшасында аяқ және киім немесе аяқ киім сөзі қосылып қалыпты. Бұл біріккен сөз емес, сондықтан да бөлек жазылуы тиіс. Қала көшелеріндегі осындай орфографиялық қатеге толы жазулар мен мағынасыз аудармалар әлі де сын садағының назарында болады. Бақытжан Қашева, Рашид Чекіралиев, Клубоян, Алматы.